Арнамызға жаңа қосылған барша көрерменге таң шуақты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, шағымды жаңалықтарға толы болсын деген ашарма тілегімізді білдіре отыра, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Әдеттегідей қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныстыра өтейін. Таныс болыңыздар. Тілеуқабылова Жаңыл Сағабайқызы, номер 78-ші мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні оқытушысы және аталмыш мектептің 8-ші сынып оқушылары Бақтығалиев Ерғанат және Сәуренбай Асылжан. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қош көрдік. Өздеріңізден мектеп жанынан жас қаламгер ұйымының ашылған естідік, иә? Дәл осы ұйым туралы ақпарат бере кетсеңіз, ашылғанына қанша жыл болды, құрамда қанша оқушы бар? Қайырлы таң, өте орынды сұрақ. Біздің мектебіміз Ақтөбедегі жетекші мектеп гимназия, номер 78-ші. Осы гимназияның ашылғанының өзіне 3 жыл болды. Міне осы 3 жылда біздің мектебіміз шығармашылықпен айналысатын дарынды оқушыларға арнап көптеген үйірмелер, клубтар ашты. Соның бірі де бірегейі жас ақындар үйірмесі руханият бірлестігінен құрылған. Онда тіл мамандары жұмыс жасайды. Жалпы бұл жас ақындар үйірмесі оқушылардың потенциалын ашуға қалай әсер етіп жатыр? Оқушылардың потенциалын ашуға өте көптеген жұмыстар жүргізіп жатыр. Әуезовтің әлемі, Абайдың даналығы, Жамбылдың жырлары, Шәкәрімнің шуақты лирикалары, Мағжанның сырға толы лирикалары және сонау ғасырлау қойнауынан жеткен бабалар үні біздің ақын оқушыларымыздың шығармаларын шыңдауға, асқақ армандарын ұштауға әсер етеді. Жетекшілер сол бағытта шығармаларды оқыта отырып, олардың қабілеттерін ашуға жұмыс жасайды. Ал мына дәл осы ұйым, қазіргі таңда осы ұйымның арасында оқушылардың әдебиетке, поэзияға деген қызығушылығы қандай? Әдебиетке, поэзияға деген қызығушылығы өте жақсы, жоғары деңгейде деп айта аламын. Өйткені алдымызда отырған шәкірттерді жақсылыққа баулай білсек, әр шәкірттің бұлақ көзін аша білсек, олардың бір қыры өнер деп ойлаймын. Сондықтан да біз сондай өнерлі оқушыларды сабақтың үстінде байқаймыз. Қосымша тапсырмалар беру арқылы әдебиетке, лирикаға, немесе жаңа суретке бейімділігін байқап, соның ішінде әдебиетке, ақындыққа бейімділіктерін таңдап аламыз. Қазір 20 шақты ақын оқушыларымыз бар. Олар түрлі сайыстарға қатысып, өздерінің жүлделерін қоржындарына іліп келіп жатыр. Демек, жүлделі алып жатқан негізгі орындары бар дейсіз. Иә, алдағы уақытта сіздердің жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Ендеше аталмыш ұйымның қос бірдей мүшесі бүгін бізге қонаққа келіп отыр. Ерғанат және Асылжан, қош келдіңдер. Сау болыңыз. Иә, бағдарламамыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Номер 78-ші мектеп гимназиясының 8-ші сынып оқушылары екенсіңдер. Иә, бүгін енді ақиық ақынымыз, мұзбалақ ақынымыз Мұқағали Мақатаевтың туған күні, туған күнге өздеріңіздің арнауларыңыз болса, міндетті түрде қонаққа де сұраймыз. Дегенмен, сіздердің өздеріңізге жеке тоқтала өтейік. Енді ақынмын деп мен қалай айта аламын, халқымның өз айтқанын қайталадым деп айтып жатады. Тіпті ақиық ақындардың өздері өздерін ақынмын деп айтуға ұялған екен. Бірақ балалардың потенциалын ашу үшін аталмыш ұйымның пайдасы бар екенін Жаңыл ханым айтып отыр. Ендеше бұл ұйымға мүшелікке кіруге не түрткі болды және аз да болса өлең жазуды қай жастан бастадыңыздар? Осыдан бастайық, иә? Қыздың жолы жіңішке деп, Асылжан, сөз өзіңізде. Мен негізі 6-7 сыныптан бастап өлең шығаруға шабытым ашыла бастады. Қазір нешінші сыныптасың? 8-ші сынып. Бізге апайлар сабақ үстінде өлең шығаруға тапсырмалар береді. Сол арқылы мен өзімнің қасиетім бар екенін білдім. Ал қазіргі уақытта мен Мұқағалиға арнап, жазушыларға арнап өлең шығарған жақсы көремін. Ең алғашқы шығарған өлеңіңіз есіңізде ме? Не туралы болып еді? Ең алғашқы ұстазыма байланысты. Ерғанат, тура осы сауалдар сенің өзіңе. Иә, мен 4-ші сыныптан бастап өзім сол өлең жазуға қызыққан болатын. Мен бірақ өзімнің қабілетімді басқаларға көрсеткім келген жоқ. Себебі мен өзім жазған өлеңдер басқалардың да көңілінен шығады деп ойлаған жоқпын. Осы біздің қазақ әдебиетінен, қазақ тілінен беретін пән мұғаліміз Жаңыл апайдың арқасында тапсырмалар орындау барысында мен өзім сол өз қабілетімді көрсетіп шағын өлеңдер жазып жүрмін. Алғасында ұялған болып тұрсың ғой, иә? Тура біздің ұлы ақынымыз
Абай Құнанбайұлы сияқты ол да өз атынан жазуға ұялып, көкшенің атынан шығарпайтын бе? Иә, тура сол секілді. Енді қазір ақындықты қабылдай алдың, бірақ асыл жанға қарағанда едәуір ертерек бастапсың 4-ші сыныптан. Ең алғашқы шығарған өлең есіңде ме? Ең алғашқы шығарған өлеңім мен өзім отан туған жерім туралы болған болатын. Туған жер туралы мен өзім шағын 3 шумақтан тұратын өлең жолын жазған болатын. Ал енді мына ұйым туралы тағы бір сауал қоя кетейін. Жалпы мына ұйымға қабылдануға қандай да бір талаптар бар ма? Қазіргі таңда қандай нәтиже беріп жатыр ұйым жұмысы? Енді көкірек көзі ояу, ойы ұшқыр оқушыларды, біз дарынды оқушыларды таңдап алуымыз керек, оларға бағыт-бағдар беруіміз керек. Сондықтан да сол мақсатпен біз ермеге тартып, олардың ақындық талаптарын ұштап отырмыз. Олар көптеген мектептегі әртүрлі іс-шараларға қатысып, өздерінің жүрек жарды өлеңдерін арнап отырады. Бізде сол дәстүрге айналған. Және сонымен қатар енді сөздің орайында айта кеткім келеді, біздің басшымыз Жанар Есенғосқызы, және осы театрды ұйымдастырып отырған ағайымыз бар, Пархат Шынтемір. Сол кісі екеуі көптеген осындай талантты балалардың талабын ұштайтын клубтар ашып беруге бізге негіз болып отыр. Мысалы, жаңағы ғасырлар сарыны, жарым шайырасы клубы болашақтаны жолға қойлайын деп отыр. Және көп мектептің бағына жүре бермейтін жаңа театрымыз бар. Ол көптеген жерлерге өздерінің қойылымдарын қойып, көрермен көзайымы болып отыр. Мұның өзі біздің осындай ақын оқушыларымыздың, өлең жырған ақын оқушыларымыздың қабілетінің арқасында деп ойлаймын. Жаңыл ханым, қателеспесем, номері 78-ші мектеп гимназиясына жұмысқа орналасқаныңызға көп уақыт бола қойған жоқ. Бұған дейін жоғары колледжде білім берген педагог, білікті ұстазсыз. Ол жерде де сіз аталмыш ақындардың, не болмаса жас әдебиетшілердің ұйымын басқарған екенсіз. Осыған толығырақ тоқтала өтіңізші. Иә, мен оның алдында да осы гимназияның алдында жалпы жұмыс тәжірибемде мектепте жұмыс жасадым. Одан кейін Ақтөбе темір жол колледжінде 19 жыл жұмыс жасадым. Мен сол кезде осындай ақын оқушыларды өзім үйірме ашып, Бәйшешек үйірмесі, Жас қалам үйірмесі, Жауқазын үйірмесі деген аттармен көп деген оқушыларды осындай ақындыққа бауладым. Және кітап шығардым. Қандай кітап? Жаным ғашық жалын жырға деген осы оқушылардан қастырылған кітаптар шығардым. Оған оқушылардың ары-қарай ынтасын арттыру мақсатында, жігер беру мақсатында суреттерін жариялап, өздерінің ұстанымын жариялап, осындай тәуелсіздіктің 25 жылдығына, тәуелсіздіктің 30 жылдығына әртүрлі кітапта жарияладым. Тәрбие өрнектері деген кітаптың ішінде де осындай оқушыларымыздың жырлары арқау болды. Сондықтан да тәуелсіз елдің ертеңі осындай кішкене көкбөрілерден басталады ғой. Оларға ажылтай талабына сәттілік тілеймін. Рахмет. Ендеше дәл қазір ұйымның жетекшісі ретінде емес, мен сізден педагог маманы ретінде, әрі қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушысы ретінде сіздің жеке субъективті пікіріңізді білгім келеді. Қазір жалпы әдебиет әлемінде үлкен өзгерістер болып жатқандығын айта кету керек. Ол мейлі шетел әдебиеті болсын, қазақ әдебиеті болсын, қазақ әдебиетінде де шетелдік жанрға ұқсас бағытта қалам сермеп жүрген прозаиктер, поэзия өкілдері, жағы ақындарымыз шығып жатыр. Осы тұста сұрақ келеді. Бізде көбісі қазақ әдебиетін шетел әдебиетімен көбірек салыстырады. Сәйкесінше айтып жатады, қазақ әдебиеті түкке тұрмайды екен, шетел әдебиеті сияқты беделі жоқ деп. Бұл енді біздің қазақ әдебиетіміз шетел әдебиетімен салыстырғанда кенже өнер ғой. Оның да дамып бастағаны тек 1-2 ғасыр бұрын ғана. Ал шетел әдебиеті қазақ хандығы құрылмай тұрып, тіпті алғашқы басылымдарға шығып жатқан еді. Осы екеуін бір-біріне салыстыруға келмейтін шығар, салыстыру қаншалықты орынды, маман ретінде айтыңызшы. Шығармашылық болған жерде бәсеке болады. Оқырман шығармаларды оқи отырып, олар салыстыра көреді. Яғни салыстыру деген сөз бұл даму дегенді білдіреді. Яғни оқырман таңдайды, шетел шығармасын оқиды, қазақ әдебиеті шығармаларын оқиды, сөйтіп өзіндік пікірлерін қалыптастырады. Яғни талғамда талғау жоқ екен. Бұл деген салыстыру деген өте құнды пікір деп ойлаймын. Біздің жас өркендеріміздің ішінде де өздерінің шығармаларын шет тіліне аударып, көрермен көзайымын алып жатқан жазушыларымыз бар. Жас буын
Sonu Hakma Bay aytkan koy, tuğanda denesigin aşad ölen, ölenmen jer koyuna kirerdenin. Yani sol Abay'dan mektebinden çıkan bizden Kazak Adibiyetin joğar dengege köterip jürgen jas buğun akın jazuvçılarımız barşılık dep oylaymın. Olar jahandanu dәуіріне сәйкес өзіндік бағасын алады. Ал енді мына Ерханат пен Асылжаннан тағы бір сауал сұрағым келіп отыр. Мына жалпы әр ақын шабытты түрлі тәсілмен алады. Мысалға бірі тұрып-тұрып жазады дегендей, ал өздерің шабытты қайдан аласыңдар өлең жазатын кезде? Мен өлең жазар кезде көз алдыма мысалы бір бейнені елестету арқылы шабыттанам. Тілмен келген өлең шумақтарын, өлең жолдарын арнаймын. Солай өлең шығады. Мен өзім шабытымды кітап оқу арқылы ашамын. Кітап оқу арқылы мен өзім тіл байлығымды жоғарылатамын және де сол кітаптан сөздерді ала отырып мен өлең шумақтарын құрастырамын. Бірі шабытты түннен алады, бірі шабытты күннен алады, бірі оны айға балайды, бірі музадан іздейді. Ерғанат енді ер азамат қой, музасы бар шығар өлең жазған кезде, көз алдына елестететіндей. Музаң кім? Муза ол кез келген адам болуы мүмкін. Бірі үшін музасы анасы болуы мүмкін деген сияқты. Өлеңге шабыт бере алатындай. Маған осы қазақтың көрнекті ақындары муза болып келеді. Соларға қарап мен солар секілді емес, бірақ солардың дәрежесінде өлең жазып өзімді дамытқым келеді. Ал ең сүйікті қаламгерлерің кім? Мейлі проза, мейлі поэзия. Абай Құнанбаев. Абай Құнанбаевтың өлеңдері өте жоғары деңгейде жазылған. Және де сөздік байлығы мол. Қара сөздермен өзінің ойын анық жеткізе алған адам. Иә, Асылжанның да үлгі тұтатын адамы әдебиет аламанында Абай Құнанбайұлы. Енді біздің студиямызға күйші келсе күй сұрайтын, биші келсе би сұрайтын әдетіміз бар. Оны қонақ кәде дейміз. Біздің оқушыларымыздан қонақ кәде сұрайық. Мен қазір сіздерге авторлық өлең ғой. Өзімнің жазған Мұқағалиге, Мұқағали атамызға арнап жазған арнауымды оқып бергім келеді. Өлең туды жас өреңнің жүрегінен, нәр алып Мұқағали өлеңінен. Ақын ата өзіңізге құрметпенен, өлең жаздым ақ ниет көңілменен. Алғаш рет оқыдым қара өлеңді, бойыма намыс пенен жігер енді. Ұғынып қара өлең құдіретін. Мұқағали мұзбалақтай болғым келді. Халқым, тілім, отаным деп үш бақытын жүреткен, қара өлеңін қазақтың даналықтың шың еткен. Жыры көркем, жүрегі от, рухы асқақ, Мұқағали атадай сыршыл ақын бармай екен. Тамаша, керемет. Асылжан, сенен қонақ кәде сұрайық. Менің Мұқағалиға арнап шығарған өлеңімді тыңдасаңыздар. Ойы биік, бойы биік ақыным, аямаған ұрпағынан ақылын. Қазақ болып шарқыраған жұлдызың, құндылықты айта білген батырым. Тіл жер, дәстүр, Мұқағали ұраны, асқар шыңы поэзия мұрасы. Дауылға да қарсы тұрған жауынға жауап бар әр өлеңнен сұрашы. Ақиығым, мұзбалағым қыраным. Кәусар жырдың сорғалатқан бұлағын. Әр жүректе жалын жырың жатталар, салт дәстүрін аялаған қыраным. Тамаша, керемет. Осы Тұрсынбек Әбдікәкімұлының айтатыны бар еді ғой. Мен өлеңді 5-ке жазамын, 3-ке оқимын, 2-ге жаттаймын деген сияқты. Бірақ сіздер өз өлеңдеріңізді жатқа біледі екенсіздер. Бірақ дегенмен бүгін енді Мұқағали Мақатаевтың туған күні, соған өздеріңіздің арнауларыңыз деп қабылдауға болады бұны. Бірақ одан да бөлек өздеріңіздің авторлық өзге де өлеңдеріңіз болса, басқа жанрда бар ма? Оқи аласыздар ма? Бар. Естеріңізде? Ерғанат? Отан туралы жазған өлеңім бар. Оқып берсем бола ма? Әрине. Сол ғой қонаққа деретінде сұрап отырмыз. Жырақтасың туған жер, қалың елім, ата қоныс жайлауым асқар белім. Өзіңді жырға қосып құрметтеймін, кіндік қаным тамған жер, өскен елім. Туған жер, оттай ыстық балалығым, бақыттың бал күндері шалалығым. Алғашқы өмірімнің мектебісің, бастау алған өзіңнен даналығым. Әр адамға ерекше мекен екен, шетел асып кеткені бекер екен. Туған жерге ту тіккен перзенттері, адамдықты борышы өтеу екен. Рахмет. Мен де өзімнің өлеңімді оқып берсем деймін. Мен ұстаз туралы өлең шығардым. Бар әлемнің ашылғандай тынысы. Ұстаз деген ұлылардың ұлысы. Білімменен сусындатып шәкіртті, оқушыға жақсы болған әрісі.
ұстаз деген ұлы болып қалады, көпшіліктің көңілі оған толады. Тәрбиемен білім беріп шәкіртке бар еңбегін бар қажырды салады. Ұстаз ана, ұстаз дос. Онсыз алған білім бос. Үлгі алып ұстаздан ақылыңа ақыл қос. Рахмет. Шығармашылықтарыңа тек табыс тілейміз. Бұл өлең жолдары Жаңыл ханымға арнау деп айтуымызға әбден болатын шығар. Жаңыл ханым, менде тағы да бір-екі сұрақтарымыз бар. Осы сұрақтарды қояйық, себебі бір тақылымызға тақылеттес болып отыр. Енді бүгін Мұқағали Мақатаевтың туған күні дейміз. Қазір біздің жалпы әдебиет аламанда авторлықты тану айтарлықтай қиын болып жатқан сияқты. Себебі біз сөз басында айта өттік, Ақиық ақынымыздың мыңға жуық өлеңі бар екен, және бір емес бірнеше тілге аударылған екен деген сияқты. Бірақ қазіргі ақындардың да жазып жүрген өлеңдерін Мұқағали Мақатаевтың атынан таратып жатқан адамдардың қатары бар. Оны енді авторлықты тану деп айтуға болатын шығар. Осы авторлықты тану неліктен қиындап кетті? Және тағы да бір сауал әрі ұсыныс болсын. Енді сіз жас ақындар ұйымына мүшелік етсеңіз, жетекшілік етсеңіз, демек ақындықтың ауылынан алыс емессіз. Өзіңіз де қалам сермейтін адам болсаңыз керек, білуім бойынша сізден де қонаққа деп сұраймыз. Иә, әудемейтін қазақ жоқ дейді ғой. Сондықтан да енді өзім мына кез келген ақын өзінің туған жеріне деп жырамнайды ғой, содан бір кішкене үзінді оқып берейін. Тілегінде туған жер тұғырына қондырған, ой сананы шолдырып, қиясынан шолдырған. Жақсы менен жайсаңым, сая болған мекенім, жыл құсындай оралып, сағынышпен жетемін. Нұра менен қаныда, мырзас ақта маңыда, жылы шырар көзіме, балалықтың дәміма. Туған жеріндегі әдемі жерлер, балалығым өткен жер, шөңгесі табанымды тіліп, теңіздің жағасында өстім. Негізі ақындар көбіне қиялы болады деп айтып жатады. Олардың әлемін екінші бір адамға түсіну айтарлықтай қиын. Тіпті ақынның әлемін ақынның өзі түсінбей жатады деп айтып жатады. Бірақ дегенмен осы қиялы әлем дәл осындай керемет туындыларды өмірге әкелуіне септік еткен болса, демек қиялы болғанда дұрыс шығар. Ендеше бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге рахмет. Алдағы уақытта шапқан жерден бәйге алып, атқан жерге дараған шәкірттеріңіздің қатары көп болуын тілеймін. Бүгінгі тақырыбымызға қатысты өз сұхбаттарыңызды бергендеріңізге және оқушыларымыз өздерінің ажырама тілектері мен жүрек жарды өлеңдерінде арнап жатыр, ризашылығымызды білдіргіміз келеді. Ерхан атасы жан, сендерге тек сәттілік тілейміз.